Аймақ жаңалықтарына ойысақ, таяуда жауған жауын шашын салдарынан Бұқтырма өзені көтеріліп, Алтай ауданы Зубовск кентіндегі 17 аулаға су кірді. 7 елді мекенде қазір жағдай тұрақты, бұл туралы Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті мәлімдеді. Өңірде су тасқынының алдын алу шаралары үздіксіз жүргізіліп, жағдай жауапты ведомстволар бақылауында. Төтенше жағдайлар департаменті мен жергілікті атқарушы органдар дер кезінде тиісті шараларды жүзеге асырды. Құтқарушылар оқиға орнына 370 тонна қап төсеп, 1265 тонна инертті материал жеткізді. Мотопомпалардың көмегімен 20 мың текше метр су сорылды. Сондай-ақ Снегирёво ауылында Бұқтырма өзені жағалауындағы бөгетті нығайту жұмыстары жүргізіліп, 250 дана қап төселді. Жұмыс толықтай аяқталды. Су басу қаупі сейілді. Алтай өңірінде де су деңгейі төмендеп, жағдай тұрақталды. Шемонайха мен Алтай аудандарындағы су деңгейі тұрақталды.